Менің есімім Нұркен Факим. Теңіз инженері мамандығына оқып жатырмын және болашақта осы мамандықпен жұмыс істеуге үміттеніп отырмын. Менің ойымша теңізші болу үшін ең негізгі үш қасиет керек. Оның бірі жоғары білім, екіншісі табандылық және үшіншісі дисциплина. Портты қаламыз Ақтау туралы айта кетсек, өте әдемі және заманауи қала болып табылады. Ол жерде жұмыс болса, әрине қуана-қуана жұмыс деп ол жерде тұрып, және теңіз ісінің дамуына үлесін қосуға дайын. Осы Қазақстан-Британ техникалық университетінің ғимаратында инженерлер үшін екі лаборатория бар. Осы бөлмеде бізде кемедегі инженерлік бөлімнің тура бейнесі деп айтуға болады. Оның барлығы бірақ компьютерде, яғни симулятор болып табылады. Қандай жағдай болса, осы симулятор сол жағдайларды осы жерде көрсете алады. Және біз болашақта өзіміздің білімімізді, өзіміздің осы практикада үйренгенімізді көрсете аламыз. Мемлекетіміз көп салалы даму үстінде келе жатыр және өнеркәсіпте онымен бірге дамып келеді. Осы мезетте біздің тағы бір мақсатымыз теңіз ісін жақсы меңгеру және Каспий теңізіндегі Қазақстан территориясында порттарды дамытып, жаңа порттар салып. Осы жобаға мен өз басым өте қатты қатысқым келеді. Осы үшін үлкен жауапкершілік сезінем және Каспий теңізі арқылы басқа да мемлекеттермен тығыз қарым-қатынас орналастыру біздің міндетіміз болып табылады.